Облыс ауруханаларында мобильді кітапхана пайда болды. Яғни ем алуға келіп, өз кезегін күтіп отырған науқастар, немесе ауруханада емделіп жатқандар уақытын босқа өткізбей, QR-код арқылы өзіне ұнаған кітапты ұялы телефонына жүктеп оқи алады. Бұл бағдарламаны Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханасы енгізді. Мобильді кітапханалардың бірі облыстық көппейінді ауруханада орналастырылды. Бағдарламаға бірден қызығушылық танытқандардың бірі Петропавл қаласының тұрғыны Вадим Иванов. Ол облыстық көппейінді аурухананың қабылдау бөліміне келіпті. Өз кезегін босқа отырмай, ол Лофткрафт атты шығарманы өзіне жүктеп алыпты. Ну и мне это полезно. Мобильді кітапхананың баннерін көріп, QR-код пен Лофткрафт кітабын жүктеп алдым. Бұл өте пайдалы бағдарлама. Ауруханада жатқандар үшін әбден ыңғайлы. Маған мобильді кітапхана өте ұнады. Мұндағы кез келген кітапты жүктеп ала аласың. Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханасы мобильді кітапхана бағдарламасын 4 жыл бұрын бастаған. Олар қалалық аялдамаларға да QR-кодтарды орнатқан. Ал облыстық көппейінді ауруханада мобильді кітапханадан оқырмандар қазақ және шетел әдебиеттерінің 56 кітабын өз телефондарына жүктей алады. Біз ең алдымен кітапханамызда балалар абонементінде мектеп бағдарламасы бойынша кітаптары бар арнайы стенд жасадық. 2020 жылы Абайдың 185 жылдығына орай QR-кодталған туындыларын Абай көшесіндегі аялдамаларға орнаттық. Бұл жұмыстарды жалғастырып, ауруханаларда баннерлер жасауды шештік. Барлығы риза болады деп ойлаймын. Ауруханада мобильді кітапхана алғаш рет орнатылды. Бұған дейін пандемия болған кезде университет бізге кітаптар беретін. Осы бағдарлама үшін кітапханаға алғыс айтқым келеді. Бүгін баннер емхана ғимаратында тұр. Кейін біз күн сайын баннерді аурухананың басқа да корпустарына апарып тұрамыз. Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапханасы өңірдің 5 ауруханасына мобильді кітапхана бағдарламасын орнатты. Айгерім Құсайынова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.